Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгін мен сендерге 2-ші сынып орыс тілі сабағынан 14-ші сабағын түсіндіріп өтетін боламын. Яғни 14-й урок школьные принадлежности. Мектеп құралдары бүгінгі тақырыбымыз. Ты будешь составлять вопросы и отвечать на них. Ты сможешь использовать слова действия в будущем времени с помощью учителя. Школьные принадлежности уважительно. Яғни мектеп құралдарын не қылу керек? Бүлдірмеу керек, Упражнение 2. Внимательно прочитай текст о школьных принадлежностях. Яғни өте мұқият оқы. Тексті өте мұқият оқы. Мектеп құрал саймандары туралы, Жил-был Вася Ёлкин. И были у него школьные принадлежности. Карандаши, ручки, кисточки, ластик, точилка, краски, линейка. Они уважительно относились друг к другу. Школьные принадлежности обращались друг к другу на «вы». И получалось это так. Как вы себя сегодня чувствуете, уважаемый карандаш? Спрашивала ручка. Не пора ли вам обратиться к точилке? Сегодня я еще подержусь, говорил карандаш. А вот завтра мне без точилки не обойтись. Ученик Вася Ёлкин носил в школу школьные принадлежности каждый день. Они работали на совесть. Писали, измеряли, чертили, рисовали, точили, стирали. Они считали, что труд – это самое важное в жизни. Яғни, бұл жерде тексте не туралы айтылған? Вася Ёлкин деген оқушы туралы айтылған, Оның мектеп құрал саймандары болыпты. Карандаштар, ручкалар, кисточкалар, ластик деген, яғни өшіргіш. Точилка дегеніміз ұшашығыш. Краска, яғни бояғыштар. Линейка, сызғыштар болыпты. Олар бір-біріне өте құрметпен қарапты. Бір-біріне сіздеп араласыпты. Ол мектеп құрал саймандарының жұмысы қандай болған? Олар жазыпты, сызыпты, өлшепті, бояпты, өшіріпті. Сол туралы бұл текстте айтылған. Упражнение 3. Ответ на вопрос и выполни задание. 1. Как ты понимаешь выражение «работали на совесть»? Яғни бұл текстегі неге сұрақ қойып тұр, Первый ответ, яғни жауап береміз. Бірінші. По моему мнению, они писали, измеряли, чертили, точили. Они считают, что труд самое важное. Екінші сұрақ. Составь вопросы к тексту и ответь на них. Яғни текстке сұрақ қой дейді. Соған жауап бер дейді. Мен былай жауап бердім и былай сұрақ қойдым. У Васи какие школьные принадлежности были? Карандаши, линейка, ручки, ластик, точилка. Школьные принадлежности что делали? Чертили, рисовали, точили, стирали, писали. Упражнение 4. На постере портфель. Опиши его с помощью слов-признаков. Яғни, бұл жерде портфельдің суреті берілген. Соны слова-признаки арқылы жазамыз. Яғни слова-признаки дегеніміз какие, какое, какие деген сұрақтарға, какая деген сұрақтарға жауап береді. Яғни бұл жерде портфель, мужской род. Портфель какой? Красный, большой, кожаный, прочный, вместительный, красивый деп жазамыз. Слово действие будущего времени означает, что действие произойдет в будущем. Что будет делать? Будет читать. Что будет делать? Будут читать. Что сделает? Прочитает. Что сделают? Прочитают. Упражнение 5. Заполни таблицу. С помощью учителя измени настоящее время слов действий на будущее время. Яғни бұл жерде кестені толтырамыз. Бұл жерде берілген сөздерді
будущее времяға ауыстырып жазамыз. Слова действия настоящего времени. Говорит. Будет говорить. Поговорит. Работает. Будет работать. Проработает. Чертит. Будет чертить. Прочертит. Рисует. Будет рисовать. Прорисует. Пишет. Будет писать. Упражнение 6. Прочитай предложение. Объясни значение выделенных слов. Чем они отличаются и чем похожи? Яғни, берілген сөйлемді оқимыз. Бұл жерде екі сөз қарамен белгіленген. Соның не айырмашылығы, не байланысы бар екен айтамыз. Яғни, оқимыз. Мама купила школьные принадлежности. Алиме купила пенал с замком. А Данияру альбом для рисования с древним замком на обложке. Яғни бұл жерде замком деген екі сөз жазылуы бірдей болып тұр, бірақ мағынасы әртүрлі болып тұр, я? В первом предложении слово замком это замок пенала, а во втором обозначает как дворец. Сонымен бүгінгі сабағымыз бітті. Сау болыңдар балалар. Менің арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңдар.